Ассаламу алейкум. Жетісу арнасының тікелей эфирінде тұжырым хабары, студияда Алмат Хамид. Жол мәселесі бәріміз үшін өзекті. Талдықорғандықтарды бұл сұрақ толғандырып отыр. Себебі қала жылдан жылға өсіп келеді. Шет жақтарда жаңа көшелер салу керек. Оны күтіп баптап ұстау керек. Хабарымыздың бүгінгі санында қаламыздың көшелері және қоғамдық автокөліктер туралы айтпақпыз. Ал студия қонағы Талдықорған қаласы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысының міндетін атқарушы Қаниет Қуат Маратұлы. Қош келдіңіз. Қуат Мұрза, енді айтыңыз шалпы. Қазіргі таңда қалаға ғаз құбыры тартылғаннан бұрынғы жатқан асфальт көшелеріміз қопарылып, енді былай қарап айтсақ, мәземес жағдайда болып жатыр. Енді жауын шашын болған кезде де, мысалы, бүгінде байқап жатырмыз, жаяу жүргіншілердің енді ары-бері жүріп тұруына қолайсыздықтар тудырып жатыр. Енді бұл мәселе қашан, қалай шешіледі? Қазіргі кезде бізде Талдықорған қаласы бойынша екі мердігер ұйым газ құбырын тарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ол Ақниет БМ, МБК құрылыс асфальтты қалпына келтіру, асфальтты бетонды қалпына келтіру 15 сәуірден басталады осы ағымдағы жылдың. Бүткіл жұмыстарын, жаңағы атқарылған жұмыстарын қалпына келтіре бастайды. Яғни әрбір қазған көшені өздері реттеп, әрине, дайындап кетеді. Жақсы түсінікті. Енді қазіргі таңда қай-қай көшелер осы жұмыстар жалғасып жатыр? Қазір 24 көше осы қала бойынша, ол Қаратал шағын ауданы жағында, жаңағы өздеріңіз көптеген белгілер айтып отырған ұсыныстар келіп отыр. Мысалы, Ескелді би көшесі бойынша, Абылай хана көшесі бойынша, жаңа қоғамдық көлік жүретін көшелер, кісілер көп жүретін көше. Сол қазіргі кезде бүгіннен бастап новый көшесінен бастады, президент мектебінің қасындағы көшеден. Бүгін уже жаңағы қалпына келтіру жұмыстарын басталып кетті. Жақсы. Енді мынау үшінші бөлімшенің жолдары, жөндеу жұмыстары қай жылы қарастырылды? Қай жылы қарастырылады? Қашан жөнделеді? Осы жыл, ағымдағы жылы Майтөбе және Раушан көшелеріне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Үшінші бөлімшеде. Осы жылға қарастырылған екі көше. Осы жылы жөнделеді? Осы жылы жөнделеді. Анау, енді жолаушылар автокөлік жайлы айта кетсек. 14-ші бағыттағы автобустар атанасы тұрған оқушыларға тоқтамайды деп, көбінесе енді тұрғындар, жаңағы оқушылар өздерінің ата-аналарына шағым айтып жатады. Бұл мәселе қалай қазір? Иә, онда шағымдар көптен түсіп жатады. 14-ші маршрутты бізде Транстал жауапкершілігі серіктестігі қызмет көрсетеді. Кәсіпорын директорлеріне біздің әкімшілік тарапынан бұзушылықтарды жою туралы хаттама толтырылады. Жаңа жүргізушілермен кездесіп, түсініктеме жұмыстарын жүргіземіз. Енді бұндай кемшіліктерді жоюға тырысып жатырмыз. Енді алдағы уақытта болмайды деп сенеміз ғой. Әрине. Жақсы. Енді жаңа айтып жатсыз ғой, жалпы жауапқа тартылған көлік жүргізушілері бар ма осы қоғамдық автокөлікте? Осындай жаңағы алмай кеткен, ол қандай жаңағы жауапкершілікке тартылып жатыр? Қазіргі кезде бізге ең біріншісі ол мақсат, ол қоғамдық көлікте ең біріншісі ол жаңағы безопасный дорожный движение ғой. Адамдардың жаңағы халықтың санаушылығы бойынша бүгінгі күні біз әкімшілік тарапынан 67 бұзушылықтар жою туралы хаттама толтырылды. Оның мақсатында 7 қазір водительмен жаңағы келісімшарт бұзылып, жұмыстан кетті. Жұмыстан шығарылды, иә? Енді қазіргі күні байқаймыз, қаламыздағы қоғамдық автокөліктердің, автобустарымыздың көбісі ескі. Енді жаңа автокөліктер қашан келеді қаламызға? Жалпы бұндай жоспарда бар ма? Иә, қазіргі таңда әкімшілік тарапынан және жолаушы көлік және автомобиль жолдары бөлімінен біз конкурстық құжаттамаларды әзірлеудеміз. Ағымдағы жылы ашық конкурс болады. Сол кезде осы бірінші негіздемесі болғаны жылжымалы құрамды ауыстыру. Қазіргі таңда 21%-ға өзге ауыстыруға біз даярмыз. Автобустар сатылып жатыр, нелермен жауапкершілік серіктестіктермен. Бірақ енді оның бәрі әлі алдыда мақсат көрсетіп жатады конкурстан кейін. Жақсы. Енді Қуат Маратұлы,
Жалпы, өзіңізде енді байқайтын шығарыз, көретін шығарыз қазіргі таңда әлеуметтік желілерде осы қаламыздағы қоғамдық көліктерге наразылық тудырып жатқан, жаңағы ішіндегі орындықтарының кір екендігіне жаңағы сүйреттерін салып, енді көппен бөлісіп жатады. Енді астында түрлі пікірлер қалдырып жатады. Енді жалпы бұл жұмыстарға жалпы сол автокөлік иелері жауап бере ме, әлде сол мекеме үйім жауапты ма? Ішіндегі тазалығына. Бұл жерде мекеме үйім жауапты болады. Енді біздің жолаушы көлік бөліміне бойынша біз келісімшарт міндеттемелеріне сай айына бір айда екі ретте жаңағы толығымен ГАИ қызметкерлерімен рейд жасаймыз. Рейдтің барысында жаңағы санитарлық жағдайын, автобустың ішіндегі құжаттарын, жаңағы құжаттары дұрыс-дұрыстығы емес екенін бәрін анықтап атамыз. Егер де өзіміз жағымыздан жаңағы сондай нелерді, бұзушылықтарды жойуды қарастырылып жатқан кезде автобусты линиядан алып тастаймыз. Жүргізу кезінде линиядан алып тастап, орнына басқа жаңағы таза басқа құжаттары дұрыс автобусты шығарып атамыз. Жақсы. Қуат Мұрза, енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдай отырайық. Қайырлы кеш, тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Алло. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Тыңдап отырмын сізді, қандай сұрақ сізді? Аха, менде тікелей эфирге сұрақ бар еді. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Мына қала бойынша қоғамдық көліктерде тариф құны көтеріледі дейді, яғни бағасы өседі дейді. Қаншалықты рас, соны білейін деген. Және қанша пайызға көтеріледі? Сол туралы айтып өтсеңіз. Жақсы, сіз бұл ақпаратты қайдан естідіңіз өзіңіз? Әлеуметтік желіден. Әлеуметтік желіде. Жақсы, түсінікті. Рахмет. Сұрақ я өте орынды. Қазіргі кезде әкімшілік тарапынан біз арнайы комиссия құрып отырмыз. Бұл қалада бізге қазір 7 кәсіпорын мекеме жауапкершілік серіктестері қызмет көрсетеді тұрақты жолаушы көлік тасымалдауына. Негіздеме мен өз тарапынан айтқанда көріп тұрған жоқ. Өйткені біз әкімшілік тарапынан жаңа 7 мердігерлерге жауапкершілік серіктестерге кешірім сұраймын. Әкімшілік тарапынан осы жыл мысалы 318 миллион бөлінді ақша. Бұл как льготта ретінде, көмек ретінде бұл оқушыларды жаңағы жолақсыз тасымалдағанға. И бұның бәрін қазір комиссия шешеді. Біз әкімшілік тарапынан комиссия сараптама жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі кезде мен ешқандай негіздеме көріп тұрған жоқпын, чтобы жолақысы көтерілетіндей. Яғни бұл енді бұл ақпарат шындыққа жанаспайды ғой? Әзірге жоқ, ешқандай жараспайды. Жақсы, түсінікті. Енді осы қоғамдық көліктерге байланысты біздің қаламызда да осы Алматыдағыдай электронды билеттендіруге көшеміз деген ақпарат қала әкімінің есебінде айтылып еді. Жалпы біз бұған қаншалықты дайынбыз, жалпы бұл бізге керек па? Қазіргі кезде қала әкімі тапсырысымен болсын, үш мердігер мекеме бұл Россияныкі жаңағы екі груп, удобный маршрут деген жаңағы өздеріңізге белгілі Алматыдағы онай, бұл кісілер презентациясын өткізді. Қазір енді есептеме жұмыстары жүргізіліп жатыр біздің тарапымыздан. Енді қандай да болсын, қайсы жақсы ұтымды бізге ұсыныстарын беріледі сол кісілермен. Енді алдымыздағы осы екінші 90-да уже қорытындысы белгіленді болады. Жақсы, түсінікті. Келісімшарт жасағанға. Жақсы, түсінікті. Тағы да бір сұрақтар түсіп жатыр екен көрермендерімізден. Қайырлы кеш, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Талдықорған қаласында мына Өтенай шағын ауданы жаңадан ашылған жастар бір шағын ауданынан. Енді жол мәселесін айтсақ, осы жаққа Өтенай ауылының әкімі небір комиссия кеп қойған жоқ. Халықтарымызға рейс алды, балаларымыз сабаққа апарып отырмыз. Мәшине басып кетеді, жол жоқ. Қазылған канализацияның бәрі шұңқыр болып жерге түсіп кетті. Ешқандай мінезет кеп бір комиссиямен аралап өту деген жоқ. Біз осыны алдында да бір газетке жаздық, былай да шулдадық, ешқандай ештеңе. Бір келіп, көріп кетсе, осы жолмен жүріп сол мәшинемен. Сонда бір түсініксіз бір көзбен көрген дұрыс болады деп ойлаймын. Жақсы, сіз қай көшеде тұрасыз? Жастар шағын ауданы бір. Жастар шағын ауданы. Жастар шағын ауданы бір. Соны автобус жүрмейді. Автобус бір жақта жоқ. 14
келет, төрт келет та, бұл зарянышымен кетет, а біреуі жоғары ұмтымақ көтіп кетет. Мана ішімен автобус жүрмейді. Біз балаларды таса қалып шығамыз. Мана жақта иттер, қасқырлар бар. Өзіміз көлікпен жолмен жүре алмаймыз, жолмен жүре алмаймыз. Батпақ, батып кетеміз. Жақсы, қай көше екенін айтып кетсеңіз? Қай көше екенін айтып кетсеңіз? Мынау жастар шағын ауданы, жаңадан берген жастар шағын ауданы. Көшенің атауы жоқ қой қазірше. Атауы жоқ, участок болады, қазір енді атау беріп жатыр дейді. Байқоңыр көшесінен жалғасылып саналады зарядан жоғары қарай. Жақсы. Жаңадан салынып жатқан үйлер, ол жерде ешқандай жол жоқ. Ана канализация қазды, суды қазды, соның бәрі ортаға түсіп кеткен. Машина жүрмейді, машинамыздан ол трассаға тастап кетеміз ба біз мойға. Жақсы, хабарласқаныңызға рахмет. Сұрағыңыз түсінікті. Енді расымен де осы жастар бір тұрғын ауданында, енді көп көшелерде жаңаға батпақ езіліп жатады. Әсіресе мынау жауын шашын кезінде, көктем кезінде, күз кезінде енді тұрғындар көптеп қиындық көріп жатады. Я бұл сұрақпен біз барғанбыз да, оны білеміз. Жаңа кісі көрмен айтып отыр ғой, бұл ешкім кемет, нетпетті, оның бәрін көріп отырмыз, біз шығып отырмыз. Қазіргі жастар бір, жастар екі, ынтымақ ауылында, потом және де плода питомник, ишай қорған нелеріне, мекемелерінде. Қазіргі кезде жобалық сметалық құжаттама әзірленуде, құрылыс монтаж жұмыстары 2017-18 жылдары аралығында жүргізілетін болады. Өтенай ауылдық округі бойынша осы жылы біз 9 көше күрделі жөнде жұмыстарын жүргізейік деп отырмыз. Бұл Қара Мұрзана, Өркен, Терешкова, Ұлытау, Жастар, Гүлдер, Таншолпан және Алтай көшелеріне күрделі жөнде жұмыстарын жүргіземіз. Өтенай ауылы бойынша. Жаңағы айтып кеткенбіз, ол жастар бір, жастар екі, шай қорған, плода питомник бойынша жобалық сметалық құжаттамалы дайындалды, қиыршық тас төсегенге. Яғни осы жылдың аяғына дейін қиыршық тас төселеді деген қалай жобалық сметалық құжаттамалы әзірленген кейін, ақша бөлінгеннен кейін бұл жаңа шешім табылады деп ойлаймын. Жақсы, түсінікті. Енді қазір таңда мынау Рақышев көшесі бойында орналасқан мешітке автотұрақ қашан салынады екен? Қазіргі кезде ағымдағы жылы жоспар бойынша біз 5 автокөлік тұрағын салу қарастырылған. Бұлар көп саналы ауруханаға, многопрофильный больница дегеніміз, потом Гауқарана не бойынша Рақышев көшесінің Алдабергенов көшесінің коммунальный рынок базарын жанына, жаңағы атап өткен Рақышев көшесінің мешітінің жанына, Қабанбай Батыр көшесіндегі Шапағат сауда орталығының жанында, үйінің Қонаев көшесіндегі Самал сауда үйінің жанына. Түсінікті. Жақсы. Енді тікелей эфир болғаннан кейін көрермендердің естеріне тағы бір сала кетейік. Жолға байланысты және де қоғамдық автокөліктерге байланысты сұрақтарыңыз болса, дәл қазір тікелей эфирге хабарласыңыздар. Біздің нөміріміз 40-17-57, қандай да бір сұрақтарыңыз болса, дәл қазір эфирде маманымызға сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Енді жалпы қала бойынша айтайықшы, жалпы осы қала бойынша, мысалға, көшелер қашан ретке келтіріледі, жалпы мынау көшедегі шұңқырлар қашан жабылады. Енді қазір көктемнің кезі, қыстан кейін шұңқырлар көптеп жатыр, жүргізушілерімізде көптеген жаңағы өздерінің пікірлерін білдіріп жатады, қаламыздың көшелері шұңқыр тесік деген сияқты. Қазіргі кезде біз 15 сәуірден бастап толық күрделі жұмыстары басталады. Бүгінгі күні 29-шы наурыздан бастап біз ағымдағы жөнде жұмыстарын бастадық. Қазіргі кезде Шаврова көшесінің толығымен бітті деп айтуға болады. Жалпы 15-ші сәуірден бастап ол толығымен қаладағы жаңа атқарылатын нелер, күрделі жұмыстары қайтардан іске қосылады. Қазіргі кезде жақсы. Тағы бір көрерменіміз хабарласқан екен. Қайырлы кеш, тікелей эфирдесіз. Сіздің сұрағыңызды тыңдап тұрмыз. Алло.
Саламатсыз ба, тыңдап тұрмын сізді. Сәлеметсіз бе. Қала тұрғыны, есімім Жансая Ерлан қызы болады. Сұрағыңыз? Аха. Бізде мына Біржансал көшесінің жұмыстары басталып жатыр, алдыңғы жылдан бастап келеді. Енді сол қашан аяқталады екен? Біржансал көшесі? Біржансал көшесі, иә. Жақсы, түсінікті. Бұл сұрақ бойынша мердігер үйім Гордострой 2016 жылы біз конкурс болған, мердігері Гордострой ұжымы. Қазіргі кезде Қабанбай батыры Біржансал Гауқарана көшесі бойынша жұмыстар толығымен аяқталды. Жаңағы осы жылы, осы жаңағы айтқаным, 15 сәуірден бастап, енді Гауқаранадан неге дейін бұрынғы Чапаева, қазіргі Құрманова көшесіне дейін күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Жақсы, түсінікті. Бұл жерде айтып кететін жаңағы Гауқаранадан Құрманова көшесіне дейін жолдың ені 7 метр болса, біз бұны күрделі жұмыстары арқасында 9 метрге кеңейтейік деп отырмыз. Толығымен жаңағы асфальт жамылғысын күрделі жұмыстармен жаңартамыз. Жақсы, түсінікті. Енді мынау Абылай хан көшесіндегі мынау Татек маңында жалпы енді көліктің көптігінен жолдың арғы бетіне, бергі бетіне өту қиын. Мәселе жөнінде айта кетсеңіз. Қазіргі уақытта аталған көше жерүсті жаяу өтпелі көпірі жобалық сметалық құжаттамасы дайын. Енді қаражат бөлінген жағдайда құрылыс монтаж жұмыстары жоспар бойынша жүргізілетін болады. Енді жалпы қаламызда енді бұл көшеден басқа мысалы жерүсті өтетін өткел басқа жерде жоспарлар бар ма? Иә, мына Жансүгіров көшесі бойынша көп медицинский колледж, жаңа политический колледж соның алдына орналастыруға қазіргі кезде жоспар и жастар несіне паркна. Жастар паркна. Ага, жастар паркна алдына қарай орналастыруға. Алматы трассасы бойынша. Енді әрине бұл жер үсті өткел орнатылған жақсы, бірақ ол қалаға кіріп келе жатқанымыздың қонақтарымызға қаланың қасбетін бұзып. Жоқ, оның бәрі, конечно, құжаттамалық сараптаудан өткізіледі. Оның жаңа проектировщик өтті, бәрін оның ұсыныстары, жаңа облик города деп тұрсыз, оның бәрі қарастырылады. Әрине, әлі нақты несі орны, толығымен осы Абылай хан екені нақты белгіленген, бірақ жаңа екі жері ада анықтала жатады. Жақсы, түсінікті. Енді мынау Рақышев көшесінің бойында жөндеу жұмыстары қашан жасалатын болады жалпы? Рақышев көшесі бойынша қазіргі кезде Абай қиылысынан, 90 қиылысынан дейін Рақышев көшесі конкурс жарыланған. Конкурс аяқталғаннан кейін қандай мердігер жұмыс жасалатын белгілі болғаннан кейін осы жылы Рақышев көшесі толығымен күрделі жөндеу жұмыстарын өткізіледі. Жақсы, түсінікті. Енді мен көрермендеріміз назарына тағы бір айта кетейін. Бізде қонақта Талдықорған қаласының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлім басшысының міндетін атқарушы Қанет Қуат Маратұлы. Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз болса, 40-17-57 нөміріне хабарласыңыздар. Сіздердің кез келген сұрақтарыңызға жауап беруге дайын. Енді жалпы өзіңіз айта кетіңіз, жалпы осы жылы жоспарға бағыда біз енді сіз екеуіміз айтпай қалған қандай мәселелер бар, қандай тағы да көтерілетін, жөнделетін жолдар бар, көшелер бар, қоғамдық автокөлікке байланысты? Енді қазіргі кезде біз 2017 жылға бөлінген ақша сомамыз 2 миллиард 300 миллион болатын, бұның 1,5 миллиарды тек қана жолды жаңағы жол жөндеу жұмыстарына, 700 миллионы жолды жаңа күтіп ұстауға, бұл летний жаңа қыстық жаңа жаздық күтіп ұстауға ақша бөлінген. Негізінде біз бұдан да 5 миллиард 200 миллион сұрағанбыз, но бәрімізге байланысты газ тартылып жатқаннан кейін жолдардың көп саласы бұзылып жатыр. Газ
газ толығымен бітпегенше біз қазір жұмыстарды тоқтатып тұрамыз. Қалай газ тартылып бәрі бітеді, толығымен жолдарымызды қалпына келтіреміз. Енді газды толығымен 2018 жылдың аяғында аяқтаймыз деген газбен қамтамасыз етуді. Енді сонда бұл келер жылға қалып тұрған мәселе ма? Жоқ, қазіргі кезде біз жаңа сізге айтып отырмын ғой, осы 15-нен бастап, сәуірден бастап бізге өзіміздің күрделі жөндеу жұмыстар, переходящий объекттер қалып қалған 16 жылдан бастап, оларды ары қарай жұмыстарын жалғастыра береміз. Қазіргі кезде біз текущий ремонт ретінде жаңағы ямаларды, тесіктерді, бәрін оны бітеу жұмыстары басталды уже. Жақсы. Енді Қуат Маратұлы, уақытымыз да өз мәресіне жетті. Сізге келіп осылай сұхбат беріп, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Амандықта жүрсейік.